Көптен күткен ұлы тойдың бастауы, ата-ананың орындалды арманы. Ат шаптырып, дүбірлетіп той жасап, шақырамыз жора жолдас туысты. Құрметті де қадірменді қонақтар. Ұлымыз Темир мен келініміз Томиристің үйлену тойына арналған салтанатты дастарханның қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Сіздерді 2023 жылы 18 қараша күні сағат 17:00-де болатын той салтанатына шақырамыз. Мекен жайымыз Алматы қаласы, Жаңа Арна көшесі 48, БС Плаза мейрамханасы. Той иелері Нұрлан, Гүлбарам.